Сәлеметсіздер ме? Мен Ерлан Іңкәр Азаматқызы, Шұғыла балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығының «Сиқырлы қалам» сурет үйірмесінің мүшесімін. Жасым 10-да. Үйірмеге 1,5-дай жыл қатысып отырмын. «Бояулар құпиясы» байқауына «Менің елім, менің жерім» номинациясы бойынша қатысып отырмын. Суретте көріп тұрғандарыңыздай, бір қолмен бесікті, бір қолмен әлемді тербеткен ақ жаулықты дана анамызды, қазағымның кең өлке жері, ондағы ата мұрамыз, баспанамыз, киіз үйді бейнеледім. Ал көгершіндерді бейнелеудегі себебім – еліміз аман, тек бейбітшілік заман болсын дегенім. Ал жалпы бұл суретті салудағы мақсатым – туған еліме, жеріме деген махаббатымды көрсету болды. Назарларыңызға рахмет.